Жабай саудамен айналысатындар саны азаяр емес, соның басым бөлігі Бостандық пен Жетісу ауданында. Арнайы тексеру кезінде саудагерлерге қомақты айыппұл салынып, базарлар 16 жалған кәсіпкерден арашаланған. Қарқыны қатты мамандардың қырына бірінші болып, бұрынғы барахолкадағы самса мен дөнер дүңгіршектері түсті. Санитарлық талаптарға сай келмейтін сауда орындары тоқ көзінен ажыратылып, сүрілуде. Жыл басынан бүгінгі дейін осы қаңтар мен ақпан айының арасында 43 киосклар табылған ретсіз сауда орындары дейміз. Олар бүгін бар, ертең жоқ. Жаңағы апта ішінде табылады олар, жаңағы мамандар жазады, одан кейін жаңағы олар кетеді, жойылады. Жойылып кетеді. Және де ретсіз сауда орындары бар бізде. Ретсіз сауда орындары, ол жаңағы бүгінгі күнде 77 орын табылған. Оның 77-де жойылған. Қожайыны белгісіз, қабырғасы қаңырап тұрған бұл нысандарда осыдан тура бір апта бұрын сауда қызып тұрған. Сақталу мерзімі өткен азық-түлік өнімдерін сатқан саудагерлер бүгінде жұмыс орнынан аластатылып, жабайы сауданы өркендетуге тыйым салынған. Даладағы саудагерлерге бірінші шара қолданғанда жаңағы олардың аты-жөнін біледі. Ол жаңағы бізде заң бойынша біз үйтіп барып, сұрап ала алмаймыз, ондай неміз жоқ. Ол кезде біз жаңағы рейд бойынша жүгінде басқа мамандар сұрап, сондай шаралар. Ал оның ішінде барған кезде жаңағы оның тіркеуде болса, оның ені болса, аты жөні белгілі болған кезде тексеру актісі тағайындалады, тексерулер жүргізіліп, айыппұл салынады, материалдар сотқа беріледі. Заңсыз кәсіпті шыр айналдырып отырғандардың жолы жуыр арада кесілмек. Қаламыздың сүт кенжесі Наурызбай ауданында да жабайы саудаға жол берілмеуде. Мамандар Еламан мен Арзан екі базарының қалтарыстарын күн сайын тінтіп, жабайы сауда орындарының көзін құртамыз деп білек сыбанып отыр. Айжан Шамшидин, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы.